Қазақстанның мемлекеттік академиялық би театрында Джузеппе Вердидің «Аида сюиті» атты бір актілі балет операсы қойылды. Премьераның сюжеті мен биін Болат Аюхановтың өзі қойған. Қазақстан балетінің көзі тірі аңыз тұлғасы бишілердің қимылы арқылы көрерменге өз танымын жеткізеді. Қойылымда сезім, махаббат, сатқындық пен опасыздық көрініс тапқан. Балет операсының оқиғасы перғауындар билігі кезеңдегі Мемфис пен Фива қалаларында өтеді. Басты кейіпкерлер Египет ханшайымы мен әскер жауынгері және тұтқындағы Эфиопия ханшайым Аида. Тарих пен аңызды ұштастырған қойылым 47 минутқа созылды. Бұл Болат Аюхановтың жаңа туындысы. Әрине, біздің репертуарымызда балет опера бар. Чайковскийдің «Пиковая дама» операсына балет қойылған. Бүгінгі жаңа қойылым тәжірибемізде екінші рет. Италиялық жұлдыздардың теңдесі жоқ дауысының бимен ұштасуы ерекше көрініс тапты.